Ділдар тіліне сүйенеді, дана білігіне сүйенеді. Ауыр жол атанды сынайды, ауыр іс адамды сынайды. Соқыр тауыққа бәрі бидай. Жақсыдан жаман туса да, тартпай қоймас тегіне. Еңбек ырыстың бұлағы, бақыттың шырағы. Сопы сұмнан шығады. Әйелінен ұялған баласыз өтеді. Ұры малға байымайды, қомағай асқа жарымайды. Көп ақылды жиналса, қиын істі бітірер, көп ақымақ жиналса, оңай істі бүлдірер. Алғаш ойла, кейін сөйле. Аузы қисық болса да, бай баласы сөйлесін. Әр сөздің орны басқа, мәні бөлек. Ит пен ит ырылдасса, тамағының тоқтығы, жігіт пен жігіт ұрысса, ынтымақтың жоқтығы. Еңбек ет те егін ек, жарымасаң маған кел, белді бу да бейнет қыл, байымасаң маған кел. Жақсымын деп мақтанба, халық айтпай, батырмын деп мақтанба, барып қайтпай. Қайын жұрт қолыңның ұзындығына қарайды, жағаңның қызылдығына қарайды. Берсең жағасың, бермесең дауға қаласың. Сұм байыса, үйірі тар, қатыны қар боп көрінеді. Ырылдассаң қаппассың, менен жақсы таппассың. Пайдасы бар жігіттер дария шалқар көлмен тең, пайдасы жоқ жігіттер ел қонбайтын шөлмен тең. Жақсы көрші тапқаның, мол олжаға батқаның. Тұзды көп сақтама, су болады, қызды көп сақтама, күң болады. Бай қасына көшіп бар да, байымасаң маған кел. Қу қасына көшіп бар да, құрымасаң маған кел. Ағайының бай болса, асағаның май болар. Күнде жем тілеген атыңнан без, күнде сый сұраған жақыннан без. Үйрене алмаған ұстазынан көреді. Адамнан адамның несі артық, бір-ақ ауыз сөз артық. Малдан малдың несі артық, бір-ақ асым ет артық. Кім бай болғысы келмейді, Құдайы қаламаса, кім би болғысы келмейді, халқы қаламайды. Жаттан жеген майлы астан жақынның жұдырығы артық. Кедей болар жігіт, биесін сатып ат алар, жалғыз болар жігіт, ағайынмен ұрысып жат болар. Сөйлегенше сөзіңе өзің қожа, сөйлеген соң сөзіңе өзің қожа. Үйдің жылы суығын қыс түскенде білерсің, кімнің алыс жақынын іс түскенде білерсің. Асу-асу белдер бар, аса алмаса ат өлсін, ағайынмен тату бол, айыра алмай жат өлсін. Ана баласын арыстанның аузынан алады. Түйе батыр шөл даладан өткенде, жігіт батыр еліне жау жеткенде.